Саламатсыздар ма? Мен Торғай Бауыржан Пірматұлы. Сіздермен 8-ші сыныпта Қазақстан тарих пәнінен өтілген Қаныш Сәтпаев жан-жақты ғалым тақырыбындағы сабағыма шолу жасаймын. Тақырыпқа Қаныш Сәтпаевтың Қазақстан өнеркәсібі мен ғылымын дамытудағы рөліне баға беру деген бір ғана оқу мақсат берілген. Мұндағы зерттеу сұрағы Қаныш Сәтпаевтың феномені неде? Оқушыларға тарихи тұлғаға қатысты бағалау мен қандай да бір пікір білдіруде қиындық туғызбас үшін ең алдымен тақырыптың зерттеу сұрағына басты назар аудару керек екендігін түсіндірдім. Себебі зерттеу сұрақтары тақырыптың оқу мақсаттарына тікелей байланысты болып келеді. Сабақ тапсырмалары мен оқушылардың зерттеу іс-әрекетін жоспарлаған кезде тарихи ой-сананы дамытуға ықпал етуі керек. Менің бүгінгі тақырыбыма сай маңыздылық концептісі оқушылардың түсіндіру, талдау, бағдарлау, бағалау сияқты құндылықтар жүйесін мақсатты түрде қалыптастырады. Сабақ барысында Сәтпаев жайлы берілген бейнежазбаны пайдалана отырып, сюжеттік кесте әдіс арқылы берілетін сұрақтарға жауап жаздырдым. Себебі қарапайым ғана көрінетін кесте мәтіндегі ең маңызды нәрсені бөліп көрсетуге, ақпаратты мазмұндау ғана емес, оны жүйелеуге және қорытындылауға көмектеседі. Бұл тапсырманы орындауда білім алушылардың қарқынын сараладым. Тұлғаны жан-жақты зерттеу үшін және уақытты ұтымды пайдалану үшін топтық жұмыс үлгісін қолдандым. 4 топқа бөлінген оқушылар денотатты графика әдісін пайдалана отырып, оқулықта берілген мәліметтерді өз тақырыптарына сай саралап, постер жасады. Бұл әдісті алу себебім денотатты графика әдісі оқушының мәтіннің мазмұнын талдау кезінде тірек сөздерді немесе түйінді ойды анықтай алуына көмектеседі. Оқушылар ынтымақтастық аясында жақсы жұмыс жасап, тамаша қорғап шықты. Соңғы тапсырмада оқушылар бүкіл сабақ барысындағы алған ақпараттарын пайдалана отырып, берілген мәліметтер негізінде Сәтпаев феноменіне баға бере алды. Сабақтың барлық кезеңінде қалыптастырушы бағалау жүргізіліп отырды. Сюжеттік кесте тапсырмасында сен қалай ойлайсың тәсіл арқылы қалыптастырушы бағалау жүргізсем, денотатты графика әдісін қолдану арқылы талдау жұмысын жасаған топ оқушыларының ілгерілеуі мен дамуын қадағалау мақсатында пікір алмасу қалыптастырушы бағалау тәсілін қолдандым. Барлық тапсырманы бағалауда топ басшыларына берілген топты бағалау парақшасын пайдаландым. Оқушылар өздерін әділ бағалай білді. Сабақ соңында подбет тақтасы арқылы рефлексия алдым. Білім алушылар бүгінгі сабақтың соңында алған әсерлерін өзара бөлісе алды. Міне мен және оқушыларым бүгінгі сабаққа жоспарланған сабақ мақсатымызға қол жеткіздік.